Достар, біз 24 сағат. Машинада ма или природа ма? Природаға шығайын десек, күн салқын болып тұр, қазір көреміз, иә. Иә. Не істейсіңдер? Балдар отырып алды, жатайын деп отыр. Алу керек. Ойыншықтарыңды алып алдыңдар ғой. Қойдық. Не? Хафиза, қалай, күшті ғой? Иә. Күшті. Не? Пледтерін алып шығып жатыстарына қара. Хафиза, жатпайсың ба? Хафиза жатады қазір, біреуінің үстіне барып жатып алады. Тағы. Қалса емеспін. Күшті ма? Магазиннен бірдеме сірдеме аламыз жейтін, иә? Иә. Сөйтіп барамыз. Достар, міне, біз ана мынау жейтін алып келдік балдарға, иә. Не? Өр қойсын. Не, қазір білмеймін, күн жылы болса, далада отырамыз, болмаса осының ішінде отыра бересіңдер, иә? Далаға шығып жүреміз. Короче, бүгін 24 сағат машинада болайын деп тұрмыз ғой. Мына қараңыздар, мә, құстардың ұясы мынау, нелердің. Қарға ма, бәке? Қарға емес қой? Қазақтар, міне, қарға. Мына жақтар. Қалай баратсыңдар? Күшті. Хафиза, не настроениең жоқ? Мен білесің. Не дейді? Тәте, ұрсы дейді. Өтірік айтпашы. Айтқан жоқ дейді. Ұрты ұрсын айтам. Достар, біз мынандай жерге келдік. Міне, локация. Вау, осы тауды. Дінисламның жүрісіне қараңыздар. Футбол ойнап жүр. Күн суық, бірақ деген стоит. Күшті. Иә, ракушка тереміз дейді. Кеттік, ракушка тереміз. Хафиза мен Хадиша тас лақтырып ойнап жатыр. Иә. Күн суықтан бұларға сол жан жаққа шығып жүре берсең, иә? Бес адам закажется. Күшті ғой. Анандай күн суықтан кейін уже күн жылып жатқанға деген сеніп жатырмыз. Күшті, машалла. Мына тауды қараңыздаршы. Адамдар бар, ә, адамдар. Тастар ғана. Күшті. Қатты тоңып жатқан жоқпыз, бірақ судың жағасы болғасын, таудың жағасы болғасын, салқын да. Нормально. Иә. Денислам рахат қой, Денислам бұндай жерде жүрген кезде. Балық дейсіз ба? Балық? Ана қыз жалғыз өзі қалып қойды ғой. Достар, Хафизаны қараңыздаршы. Не істеп жатыр? Ол ма? Бутылка ғой? Қараңыздар, достар. О, күшті. Істеген мыналар деген неге Хадишалар да, иә, суға тас лақтырып ойнап жатыр. Мынандай апарамын. Мына хотя розовый. Күшті. Алланың құдіреті ғой кәдімгідей. Алланың құдіреті. Қойма. Достар, біздер мынаның ішінде отырмыз. Кішкене жылынып алайық, тамақ жеп алайық деп кірдік, иә? Далада шашлык машлык істейтін күн деген жел болып тұр. Ондай кезде қорқамыз табиғатқа. Қалай, күшті болып жатыр ма? Хафизаға күшті болып жатқан сияқты. Хафизаның бетін сүртіңдерші. Біз тамағымызды ішіп жеп алдық, енді тауға шығайын деп жатырмыз. Ислам! Абайлаш, бірге барайықшы. Денислам! Күт онда, мінгізбей қоямын қазір. Мінбейсің онда. Достар, мына қараңыздар. Короче, мынаға шығып бара жатырмыз. Скалолаздар жүр. Е, Хафиза келе жатыр. Келме! Шаршап қалдым. Күшті, бірақ ішінде. Күн жылып кетті ма, бірдеме болды. Түшкен. Мен қазақта сөз. Ана төбесінде біреу тұр, достар, көрдіңіздер ма? Самовармен шай ішіп жатыр, самовармен. Иә, самовармен шыққан. Ана. Дальше. Өтейін ба? Ойбай, қорқынышты. Мен деген мынандаймен алып тұрмын ғой, қараңыздаршы үлкендігіне. Қорқынышты. Айғайлай бермеші. Ислам, түсе. Мына Хафизаның жүрісіне қараңыздар. Е, жаным. Қабілер. Кел! А? А? Кел! Суға бату! Қаш. Солай ма? Машаллах, машаллах. Солай ма? Жылма, өссін ба? Өскен. Достар. Таудың үстіне шығып бара жатырмыз. Ух. Аллаға шүкір. Маған қорқынышты ғой. Ух. Шаршап қалдық қой. Әне. Короче, мынаның үсті мынандай. Бір ғой не? Мынау не, Хадиша, мына? О, тікенек екен. Күшті? Иә. Бұл. Анау қостың деген. Иә. Міне. Әке! Машалла. Достар, мына жаққа қарауға қорқып тұрмын мен. Ойбай. Қолым дірілдеп жатыр прям. Ау. Иә. А, қорқынышты. Ал, достар, біз оңай жағымен түсіп келе жатырмыз. Анадан мінген ғұрлы итіміз шықты. Жүрегіміз дүрс дүрс етіп. Білмеймін. Денислам сол жақпен кетті, иә? Денислам қайта қайта жүгіріп шығып кете берді дейсің бе? Айнара? Денислам қайта қайта жүгіріп шығып кете берді дейсің бе? Иә, тауға қарап жүгіріп шығып кете берді. Ол қорықпайды, біз қорқып, жаңа енді айтқанды қылмай, сол жақпен кетіп қалып отыр ғой. Уа, қандай керемет, иә. Машалла. Қол тұзға болады. Аттарды қара. Жылқыларды қараңыздар. Қол тұзға болады. Достар, біз үйімізге қайтамыз, иә? Иә. Біраз жүрдік, азаннан бері жүрміз ғой, таңнан бері. Біраз. Біраз жерге шықтық. Ал осымен, достар, біздермен болғандарыңыз үшін рахмет. Всем пока!